Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Шыдамы таусылған тұрғындар, жауаптылар аула ішілік жолдарды қашан жөндемек? Нәтиже сүт фабрикасының өнімдеріне қатысты теріс ақпарат таратқан тұрғын ұсталды. Енді оны қандай жаза күтеді? Қарағанды облысында кәсіпкерлікті қолдау картасы шеңберінде 10 өндірістік ошақ іске қосылып, 900-ге жуық адам жұмыспен қамтамасыз етілмек. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандыдағы көптеген шағын аудан ішілік жолдардың сапасы сын көтермейді. Ойық шыңқыр жолдар тұрғындарға да жүргізушілерге де ыңғайсыздық тудыруда. Сапасы төмен жолдар қашан ретке келтірілмек? Жауабы алғашқы бейнематериалымызда. Қала ортасында орналасқан Кривогоз көшесінің келбеті мынадай. Бұл 15-ші үйдің алдындағы жолдың көрінісі. Бірнеше жыл бойы ойық шоңғыр жермен жүріп, шыдамы таусылған тұрғындар наразылығын жасырмады. Тамара Агаевич бұл үйде 72-ші жылдан бері тұрады. Айтуынша, бұған дейінгі жылдары ауладағы жолдың сапасы осыншалықты нашар күйде болған емес. Дорогу подняли, вся вода идет к нам. Мына үлкен жолды істеді, бірақ жаңбыр жауған сайын су біздің аулада жиналады. Барлығын ақылмен істеуге болатын еді ғой. Енді міне біз қиналып отырмыз. Кедір-бұдыр шырық тесіктерден шаршадық, жер саз, ылғай. Бұл үйде кішкентай балалар көп. Олар сонда судың үстінде ойнауы керек пе? Жолдың азабын көлік жүргізушілері де тартып отыр. Шұрық тесік жол үшін темір тұлпарларын қайта-қайта жөндеуге тапсырып келеді. Сондай-ақ суға толы шұңқырлар жағымсыз иіс шығарады. Бұл да тұрғындар мен қала қонақтары үшін ыңғайсыздық туғызуда. Жаңбыр басталғалы мына жерге қашанда су жиналады. Иісі өте жаман. Менің мына жерде дүкенім бар. Келген адамдар мұрындарын орамалға орамай кірмейді. Жаз болса да есікті ашпаймын, өйткені жағымсыз иіс дүкен ішіне кіріп кетеді. Майқұдықтағы көгілдір тоғандар ауданында да осындай көрініс. Бұл жердегі басты мәселе қақпасы ашық кәріз құдықтары. Зейнет жасына дейін санитарлық қызметте болған Батиха Төленбаева осы жағдай түрлі инфекцияларды жұқтыруға әкелуі әбден мүмкін. Әсіресе балаларға обал, дейді тұрғын. Канализация оны авария. Мынау жерде апат болған, үйдің маңайындағы шұңқырларда су өте көп. Бір күні мына үй құлайтын шығар деп ойлаймын. Ешкімге ештеңе керек жоқ. Ол су инфекцияға толы десем қателеспеймін. Бұл жерде балалар ойнайды, құмды аузына салады. Ойыншықтары түсіп кетеді бұл жерге. Он қабатты үй тұрғындарының дені жас отбасылар. Балалары үшін ойнайтын жер де жоқ. Мәселен, мына шұңқырға түсіп кеткен доптарын аламын деп ішіне құлай жаздаған. Это яма очень глубокая. Бұл шұңқыр өте терең, ішінде қоқыс көп. Шынымды айтсам, бұл жерде енді ойнауға да, қасынан өтуге де қорқамын. Әрине, жөнделіп жатқан жолдар аз емес. Жергілікті билік өкілдері аталмыш үйлердің де ауласындағы жолдарды назардан тыс қалдырмаймыз деп сендіруде. Аталмыш аула бойынша қазір кезе тіршілікпен қамтамасыз ету Қарағанды су және теплотранзит коммуналдық қызметтерімен бірге комиссиялық тексерулер жүргізілуде. Тексеру нәтижесі судың жаңбыр немесе апат салдарынан болғандығы анықталады. Содан кейін тиісті шара қолданылмақ. Бұл жұмыс бір күннің ішінде біте қоймайтыны анық. Сондықтан тұрғындардың ойық шұңқыр жолдармен жүре тұруына тура келеді. Анай Жылқырбек, Исламбек Оспанов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нәтиже сүт фабрикасының өнімдері Сібір жарасымен ауырған сиырлардың сүтінен жасалады деп жалған ақпарат таратқан тұрғынды таныстары ұстап берді. Анастасия Шелупанова дәлелденбеген ақпаратты Сұрыптау кентіндегі дүкеннен естіпті. Сонан соң бірден WhatsApp әлеуметтік желісіндегі топқа салып жіберген. Ал нәтиже сүт фабрикасы әлеуметтік желіде өсек таратқан жанды тауып берген адамға 1 миллион теңге сыйақы тағайындаған болатын. Полицияның жедел қызметімен сыйақының нәтижесінде көп кешікпей жалған ақпарат таратушы анықталды. Нәтиже сүт фабрикасы Анастасия Шелупанованың қатысуымен баспасөз конференциясын өткізді. Мәлім болғандай, бір ай шамасында бұрын Анастасия жұмыстағы әріптестері қосылған WhatsApp желісінде топқа жалған ақпаратты дыбысты режимде жазып жіберген. Айыпталушыны өзінің танысы ер адам ұстап берген. Тәртіп сақшылары жүргізген тергеу кезінде ол өзі жасаған қателік үшін 2 күн уақытша қамау изоляторына да жатып шыққан. Бүгінде бұл іс толығымен аяқталғанша көлігін кепілге қойып бостандыққа шықты.
Бұл ақпаратты мен дүкеннен естідім. Нәтиженің шет ауданнан ұсталатынын білген соң осылай ойладым. Бұлай шу болады деп ойлаған жоқпын. Біз дүкенде сібір жарасы туралы әңгімелестікте өзім араласатын 6 адамдық топқа WhatsApp-қа салып жібердім. Компаниядан жасаған қателігім үшін кешірім сұраймын. Жалған ақпарат бірден бірге жедел тарап, шетелде жүрген компания президенті Ерлан Әшімовке жетіпті. Нәтиже фабрикасы полицияға арызданып, әлеуметтік желіде өсек таратқан адамды тауып берген жанға 1 миллион теңге сыйақы тағайындады. Екі аптаның ішінде полицияны іздестірумен және сыйақының нәтижесінде айыпкердің Анастасия Шилупанова екендігі анықталды. Оқиға барысында компания 1 миллион 480 мың теңгеге шығынданған. Фабрика өнімдері құрамының тазалығын және стандартты талаптарды тиісті сала мамандары өздері дүкендерін тексеріп тұратынын да компания басшылығы атап өтті. Сол полицияның өз істеген жұмысы бір, екіншісі біздің жаңағы сыйақыға келген хабар, екеуі де қосылыпты. Соның нәтижесінде полиция өз жұмысын жақсы атқарып, адам жаңағы өсекті таратқан адамды ұстап, қамауға алыпты деп біз өзіміз содан кейін естідік осыдан екі апта бұрын. Сосын енді жай қарапайым адам, сол кішкене ақмақтықпен ба, ойланбастан ба, содан жасаған бір шаруа болыпты. Сол себептен біз кешірейік деп сондай шешім қабылдадық. Жалған ақпарат тараған соң компанияның тауары өтпей қалып, материалдық қиындықтар болған жоқ. Алайда фабриканың тауарын сауда орындарына тасымалдау барысында әріптес мекемелердің қарама-қайшы көзқарасы жұмыскерлерімізге моральдік ауыр соққы болды, дейді Ерлан Әшімов. Бүгінде арыз қайтып алынған. Енді Анастасияға әкімшілік жаза тағайындалуы мүмкін. Жанабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда полиция қызметкерлері кезекті тапсырыспен адам өлтіру қылмысының алдын алды. Атап айтсақ, 19 жастағы қарағандылық 17 жастағы жігітті өлтіру үшін киллер жалдаған. Қылмыстығы арнайы ауданаралық сотта қарастырылу үстінде. Айыпталушы танысы одан 100 мың теңге бопсалауын қоймағандықтан оны өлтірмекке шешім қабылдағандығын айтады. Себебі ешқандай да қарыз болмаған. Ал 17 жастағы жігіт болса, талап еткен ақшасын бермеген жағдайда айыпталушының өміріне қауіп төнетіндігін айтып, қорқытқан. Табысы жоқ студент танысын өлтіру үшін орындаушы іздеген. Оның арам ойын біліп қойған ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының мамандары алдама әрекет жасайды. Полиция қызметкері киллердің рөлін ойнап, тапсырыс берушіге фото айғақтар ұсынады. Айыпталушы киллерге ақша беру үстінде құрықталды. Тергеушілер студенттің ақталған сөздеріне сенбеді. Бопсалау фактісінде дәлелденбеді. Сол себепті 17 жастағы жігіт сот процесіне зардап шегуші ретінде қатысуда. Әдеттегідей жарнамалық үзіліске кезек берейік. Жаңалықтарымызды жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Алдағы жылдары Қарағанды облысында 7000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады. 2015-2019 жылдарға арналған кәсіпкерлікті қолдау картасы шеңберінде жаңа жобалар жүзеге асырылатын болады. Аймақ бойынша жалпы саны 36 бизнестің іргетасы қаланбақ. Жыл соңына дейін жаңадан 10 кәсіпорын іске қосылып, 884 адам жұмыспен қамтамасыз етілетін болады. Бұл туралы облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің төрағалығымен өткен жиында айтылды. Жаңа жобалардың барлығы қазір өндірістік және индустриалдық инновациялық даму басқармасының назарында. Шенеуніктер олардың пайдасы мен тиімділігін бағалауда. Себебі жаңа кәсіпорындардың жұмысы басталмай жатып, қарызға белшеден бататындары да аз емес. Мәселен, мамандар өткен жылдың статистикасын алға тартты. Бағдарлама бойынша іске қосылған 71 жобаның тек 54-інің ғана жұмысы жанданып алға басқан. 12 өндірістік кешен болса, сауда нарығына кіре алмай шеттеп қалған. Ақыр соңында теңге құлдырағанда экономикалық жағдайлар
да төмендеп, шаруалар шатқа яқтап кетті. Бұлар Қарағанды қаласы бойынша арай кезе жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Атқарылған жұмыс 0%. Басты себебі айналымға түсер тауарлардың жоқтығынан кәсіпорын жұмысы тоқтатылды. Приозерск қаласы бойынша Ертай жауапкершілік шектеулі серіктестігі жұмыс көптілігі 43% болса да, кеніште қорғасын концентратын өте төмен болу өндірістегі жұмыстың тоқтатылуына бірден-бір себеп болды. Теміртау қаласы бойынша автообъединение жауапкершілік шектеулі серіктестігі жұмыс өнімі 13% ғана. Себебі нарықта сұраныс болмағандықтан кәсіпорынның жабылуына тура келді. Аталған кәсіпорындар иелерінің барлығымен де жиналыс өткізілген. Сондықтан қиындықтан шығар жолды тауып, нарыққа қайтадан шығу үшін жоспар жасалуда, деді Төлеген Игенбеков. Сондай-ақ басшылық өкілі жоғарғы көрсеткіштерді де атап өтті. Шенеуніктің айтуынша, іске қосылған 54 кәсіпорынның бүгінгі таңда жұмыстары алға басқан. Биылғы жылы олар 64 миллиард теңгенің өнімін шығарып та үлгерген. Осылайша бюджетке қаржы да салған. Облыс әкімі қол астындағы жауапты мамандарға тоқтап қалған өндірістің тамырына қан жүгіртіп, жұмыс орындарын сақтап қалуды тапсырды. Аудан және қала әкімдерінің назарына бағдарлама шеңберінде іске қосылған кәсіпорындардың барлығында жұмысын қадағалап шығып, олардың қаржылық тұрақтылығын бақылауға алуды тапсырамын. Облыс әкімі карта жобасы аясында іске қосылған өндірістердің әсіресе машина құрылысы, фармацевтика, құрылыс саласы және басқа да салалар бойынша жаңа өнім шығара бастағанын тілге тиек етті. Сонымен қатар аймақ басшысы Қарағанды облысын әлемге танытатын сауда маркаларының өзіндік жобалардың аз екендігін сынға алды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мақажанов атындағы травматология мен ортопедия облыстық орталығының Теміртау қаласындағы бөлімшесінде алғаш рет жамбас сан буындарын эндопротезді отасы жасалды. Көктемде ғана есігін ашқан медициналық мекеме ұжымы үшін бұл алғашқы күрделі емдом шарасы. Бүгінде ота жасалған науқас Евдокия Назаренконың жағдайы жақсы. Ол алысқа сабылмай өз қаласында емделу мүмкіндігіне ие болғанына қуанышты. Евдокия Назаренко үшін соңғы 3 жыл дертпен күресумен өтті. Жамбас сан буындарының коксартрозы қарияның берекесін алған. Сан түрлі емдеу тәсілдерін қолданып көргенімен ота жасауға тура келді. Теміртау қаласының тұрғыны алысқа еміздеп аттанбай, өз қаласында ота жасату мүмкіндігі пайда болғанына қуанышты. Очень рада, когда узнала. Теміртауда Мақажанов клиникасының бөлімшесі ашылғанын білгенде қатты қуандым. Алысқа бармай өз қаламызда да ота жасатуға болады. Бұл өте ыңғайлы. Мұнда білікті мамандар қызмет етеді. Науқастарға да барлық қолайлылық жасалған. Сол үшін де алғыс айтамын. Эндопротездеу жамбас сан буындары артрозын емдеудегі ең тиімді тәсіл. Дәрігерлер аталмыш емдом шарасына сұраныс күн сайын артып келе жатқандығын айтады. Облыс көлемінде мұндай отаны жасалып келе жатқанына 6 жыл болды. Алайда Теміртау қаласындағы бөлімшеде эндопротездеу бірінші рет өткізілді. Большая часть алдағы уақытта жасалатын қызмет пен ота түрлерін санын арттыруды көздеп отырмыз. Осыған дейін Қарағандыда ғана жасалып келген емшараларды енді Теміртау қаласынан алысқа шықпай-ақ қабылдауға мүмкіндік туды. Еске сала кетейік, Мақажанов атындағы травматология және ортопедия облыстық орталығының Теміртау қаласындағы бөлімшесі ағымдағы жылдың 1 наурызынан бастап жұмысын бастаған болатын. Мұнда білікті травматологтар кезекшілік етеді. Шұғыл оталар да жасалады. Облыстық орталықтан медициналық құрылғылармен қатар мамандар да келді. Бөлімшеде 32 дәрігер үздіксіз жұмыс жасайды. Алмас Мұсабек, Фарман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. 1,5 жыл мен 4 миллиард теңге. Алтын арба ауыл шаруашылық орталығының құрылысына осыншама уақытпен қаржы жұмсалды. Жаңа сауда орнының ресми ашылуы 1 тамыз күніне жоспарланып отыр. Әзірге орталық басшылығы журналистер қауымына арнап баспасөз турын ұйымдастырды. Алтын арба базарын ауқымды түрде қайта жанарту жұмысы артта қалды. Бұрынғы ұсқынсыз және пішінсіз контейнерлердің орнына жаңадан бой көтерген ғимарат 1 тамыз күні ресми түрде есігін ашады. Жаңа нысанға көз жүгіртіп, дәстүрлі базар жанаша қалыпта қайта жанданды деп сенім түрде айтуға болады. Заманауи сауда үйі талғанба ұсынушылардың барлық өтініштіліктерін қамтамасыз етуге қауқарлы. Ағаш сөрелер, мұздату бөлмелері барлығы да ауыл шаруашылық базары стилінде дайындалған. Дизайнның әрбір бөлшегі сатушылар мен сатып алушылардың қолайлылығы үшін арнайы таңдалып, ойластырылған. Алтын арба саяжай иелері үшін бөлек орын дайындау арқылы жеке шаруаларға да тосын сый дайындапты.
Сауда саттық пен айналысқысы келмейтіндер мұнда өз өнімдерін өткізіп те табыс табалады. Ал ет және сүт өнімдері ашық сөрелерде емес шыныдан жасалған мұздатқыштарда орналастырылады. Мұнда ет қатып тұрмайды, сол себепті де тұтынушылар үшін өте тиімді. Сауда үйінің екінші қабаты толығымен жалға беріліп қойылған, бөлмелердің орналасуы да келушілерге қолайлық сыйлайтын болады. Старались использовать максимально. Құрылыс барысында заманауи технологияларды пайдалануға тырыстық. Бұл жерде қуат үнемдеу мәселесі де ойластырылған. Едендер құйылған. Бұл сатушылар мен сатып алушылар үшін қолайлы. Жаңа ғимараттың жалпы көлемі 20 мың шаршы метр. Мұнда 430 сауда нүктесі орналасады. Орталық әзірге 60%-ға ғана тауармен толыққан. Фермерлік базар 90% жасақталған. Қоймалары да бар. Сауда орындарын жалға алушылар жалдау құны да базардың орналасу ерекшелігіне де көңілдері толатындығын айтады. Алтын арба базарының тиімді тұсы сауда нүктесі қаламыздың халық қозғалысы қалың жерінде орналасқан. Сол себепті өз кәсібіміздің болашағы үшін осы алтын арба базарын таңдадық. Елена Новикова бизнесвумен табиғи опадалап сатумен айналысады. Кәсіпкердің сөзінше бүгінде сатып алушылар базарда сауда жасауға ниетті. Экономикалық дағдарысқа байланысты қымбат бутиктерде сауда жасауда барлығының қалтасы көтере бермейді. Ал алтын арбада қарағандылықтарда қолжетімді баға күтеді. Бұл орынды жалға алу құнының арзандығымен тікелей байланысты. Бұл жерге халық көп келеді деп ойлаймын. Базар өте көрікті әрі заманауи жасақталған. Сол себепті сауда орнының болашағы зор деп ойлаймын. Базар дамиды, сол арқылы біздің де кәсібіміз дөңгелене түседі. Алтын арба фермерлік сауда орталығы өзінің ескі және жаңа тұтынушыларын асыға күтеді. Базардың ресми ашылуы 1 тамыз күніне жоспарланған, ал 20 тамыз күні кеншілер астанасының тұрғындарын мерейтойлық сыйлықтар мен тосын сыйлар күтеді. Себебі бұл күні алтын арба базарына 15 жыл толады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Ивановтар әулетінің көшпелі омартасы кезектірет Қарағандыға ат басын бұрды. Ара өнімін дайындаушылар бірнеше күн бойы кеншілердің мәдениет сарайында башқұрт балының жәрменкесін өткізетін болады. Мұнда 24 түрлі табиғи өнімді сатып алып қана қоймай, әр қайсының дәмін татып көруге де болады. Ал сатып алған балдың әр келісіне қосымша бір келіден сыйлыққа беріледі. Нұргүл Орынқаева бал жәрменкелерін асыға күтетін қала тұрғындарының бірі. Табиғи ара өнімінің адам денсаулығына пайдасы жөнінде жақсы білетін қарағандылық бір келгенде бірнеше келісін бірақ сатып алады. Бұл жолғы саудасы тіптен тиімді болды. Балалар үшін таңдап алған екі келіге тағы екі келі бал сыйлыққа берілді. Қуанышы да еселенді, қалтасына да қатты әсер етпеді. Организмге де өте пайдалы. Мен бүгінгі алғаным мумио мен мед. Қызым өзі ауырады, менде неврологиямен. Сол себепте кеше естіп алып жатырмын. Горчичный алдым. Бұл товарға пайдалы. Бүкіл организмге өте пайдалы. Сол себептен келген сайын үнемі алып тұрамыз. Шипалы болғаннан кейін. Ивановтар әулетінің көшпелі омартасы кеншілер шаһарына әселдің 24 түрін сатуға келген. Башқұрт балының жәрменкесінің алғашқы күнінде келушілер қатарға алын. Мұнда тауарды сатып алмас бұрын дәмін татып көруге болады. Әдеттегідей бір қосу бір акциясы да жүріп жатыр. Бір келі бал сатып алсаңыз, тағы бір келісі сыйлыққа беріледі. Шығыс емшісі, күнгілі, даршын қосылған бал түрлерін таңдап аласыз. Әзірге сатып алушылардың белсенділігі жоғары. Қарағандылықтар біздің өнімді жоғары бағалайды деп ойлаймыз. Сатушылар балдың суық тигенде ағзаның ішкі мүшелері мен жүйке ауруларына, аптап ыстықта қан қысымының көтерілу сияқты дерттерге аса шипалы екендігін айтады. Тіпті созылып асқынып кеткен жарақатқа, терідегі сызат жараларға бал жағып емдеуге болатын көрінеді. Қарағандыдағы башқұрт балының жәрменкесі 3 тамыз күніне дейін жалғасады. Сатушылар қала тұрғындарын кеншілер мәдениет сарайында күтеді. Мұнда түскі үзіліссіз таңертеңгі 10:00-ден кешкі сағат 19:00-ге дейін сауда жүреді. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.